Сәлем достар, қазір мен сіздерге Pinduoduo'ға карго 79.99 адресін енгізуге көрсетемін. Приложениеміз кіреміз, личный кабинетімізге өтеміз. Мына жерде геолокация деген значокты басамыз. Мен сіздерге адресін беремін. Сол адресті осылай мана копировать етіп, осылай мана вставлять етесіз. Ол үшін қызыл плюсты басамыз. Сосын мына осындай бізге Pinduoduo автоматически адресті тауып шығарып береді. Келісесіз ба дейді, келісеміз дейміз. Мына осы жерге осылай бәрі тұра қалады дұрыстап. Бірақ та мына жерге өзіміздің кодымызды жазамыз. Мына жерге ол кодты алу үшін өзіңіз сол каргоға WhatsApp-ына жазасыз. Сосын сол жерде сізге код присваивать етеді. Алдағы сабақта мен сіздерге айттым, код не үшін керек? Код сіздің Алматыға каргоға келген кезде товарларыңыз шашырап кетпеу үшін бір жерге жинап сіздің қалаңызға жібереді. Мінекей тағы да бірлі тексеріп шығамыз. Адресіміздің кодымызды бәрін тексеріп шығамыз. Мына жерде міне телефон, мына жерде міне адресіміз біздің полностью жақсылап тексереміз. Дұрыс болса, қызыл кнопкамызды басамыз да сақтап қоямыз. Мен мына жерде ол адресті бірлі түсіне енгізіп қойғам. Астында тағы да жаңа сіздерге көрсетіп енгіздім. Мен оны керек емес. Ол екінші адрес мен сондықтан мына жерде үстінде крестик бар. Сол крестикті басып өшіріп тастаймыз. Сосын мына жерде міне стрелка тұр. Стрелка деген не? Бұл стрелканы мысалы сіз бірнеше карго тұрсыз де, сол осы каргоны үстіне қарай қоюға, чтобы сіздің көзіңізге әрдайым көрініп тұруға, мінекей үстіне қойдық. Бірінші болып закреп жасап қойдық. Сосын автоматически осы каргоны таңдап отырасыз. Егер бұл карго ұнамаса, астына түсіре саласыз. Бұл міне закреп болып тұр, сосын міне закреп болып тұр, закрепті алып тастаймыз. Мынаны көтереміз, осылай көтеріп, стрелка астына тұрса, значит, бұл карго закреплено деген сөз. Сосын мына жерде тұрған не? Бұл жерде тұрған бұл каргоны копировать ету, адресті копировать етіп аласыз. Мынау екінші тұрған бұл жерде адресті өзгерту, корректировка, Сосын мынау крестикті басып, алып тастайсыз ба дейсіз, алып тастау.